Кеш жарық ардақта ғайын, араға тура бір апта салып, апта бағдарламасын қайта сұнбақ біз. Қазір әдеттегдей өткере тұрған жетідегі маңызды оқиғаларды жіпкетізіп, қортынды жасаймыз. Елдегі және өңірдегі жаңалықтармен тікелей эфирде бөлісетін Байболат Бектемірұлы. Алдымен кезекті аңдатпаға берейік. Қолдау шарасы жалғасып жатыр. Шаһардың Бірлік ықшамауданында тасқыннан зардап шеккен бір топ отбасыға гуманитарлық көмек таратылды. Студенттер дипломсыз, ал қызметкерлер жұмыссыз қала ма? Солтүстік Қазақстан университетінің колледжі жабылады деген ақпар қоғамның қызу талқысына түсті. Таиландтың жекпе-жек өнерін меңгерген шаршалаң шеберлері бас қосты. Облыс орталығында Муай-Тайдан Қазақстан чемпионаты бастау алды. Аңдатпа арқылы кезекті шығарылымға қысқаша шолу жасадық, енді барлығын рет-ретімен баян етейік. Әр адамның үлгі тұтарлық адамы болады. Бірі сахнаның шаңын қаққан әншіні, екіншісі талантты жазушыны, ал үшіншісі мықты да жылдам спортшыны құрметтейді, еліктейді. Көп жағдайда бұл өзінің жаны сүйетін салаға қатысты болады. Біз бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріміз. Тесінше, бұқара мен билікті байланыстырған немесе байланыстырып жүрген жандарға қарап бой түзейміз. Айтқым келетіні, Жараспай Сүлейменов дүйім жұрт мойындарлық адам. Қалам тербейді, қоғамдық істерге араласа. Жақында жерлесіміз 75 жасқа толды. Туған күнінде жан-жақтан құттықтау қабылдады. Жылы лебізін тілегін білдіргендердің арасында өңір жетекшісі Ғауез Нұрмұхамбетов те болды. Түзу ағаштың көлеңкесі спектаклі есімі республика жұртшылығына белгілі қаламгер Жараспай Сүлейменовтың 75 жасқа толған мерейтойына арнайы сахналанған. Спектакльдің қоюшы режиссері Дәурен Тойбазаров. Қойылымға Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының әртістері жұмылдырылған. Режиссердің сөзінше спектакль шынайы оқиғаға негізделген. Оқиға желісі бұл қайта құру Совет үкіметінің кезінен кейінгі елдің ауылдың әл-ауқаты жайында баяндалады. Сол кезеңдерде алып қарайтын болсақ, мынау көреалмаушылық, адамдардың бір-біріне деген жаңағы таққа таласы, оның абыройы, елге деген қызмет атқарған осы бүгінгі бас кейіпкері ерлік деген бас кейіпкердің елге деген жақсылығын ұмытып, бір сәтте ұмытып, бір сәтте халықтың өзгеруі, талаң таражға түсіп, халықтың ыдырауы осы бейнеленеді. Іс-шараға жиналушылардың назарына алдымен спектакль ұсынылды. Театр әртістерінің өнерін келушілер жоғары бағалады. Мерейтой иесіне мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев құттықтау хатын жолдаған. Оны облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов оқып, иығына шапан жапты. Тәуелсіз еліміздің өркендеуіне көп үлес қосқан азаматтар да бар. Солардың бірі енді өзіміздің осы тойдың иесі, елдің азаматы, елдің ағасы, елдің мақтанышы, Солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы, Қазақстанның құрметті жазушысы Жараспай Қабдолұлы Сүлейменов. Кешеден бері ағамызға жаңағы қонақтарға айтып отырмыз, кешеден бері ел болып өнерімізде осы шарларды ел ағасына, ағамызға арнап өтіп отыр шарлар. Бүгінгі де шара осы елдің ағасына, соның халықтың ықыласына және сол лайықты халықтың құрметі деп ойлаймыз. Жараспай Сүлейменов Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің 4-ші шақырылымының ең белсенді депутаты ретінде қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеріп, маңызды заңдардың қабылдануына атсалысқаны халық жадында. Мерейтой иесінің телевизия, газет саласында да сіңірген еңбегі елеулі. Биыл Жараспай Қабдолаұлы Қызылжар өңірінен алғаш болып халықаралық Алаш әдеби сыйлығын иеленіп отыр. Бұл облыс руханияты мен әдебиеті үшін үлкен жетістік. Іс-шарада халықаралық Алаш әдеби сыйлығы да мерейтой иесіне салтанатты түрде табысталды. Қазақстан десе есімізге мағжан түседі. Солтүстік Қазақстан десе есімізге ғабең түседі, сәбең түседі. Сол асқақ ұлы рухты бүгін жоғары ұстап келе жатқан біздің жазушы Жараспай Сүлейменов ағамыз. Жараспай ағамыз 30-ға жуық кітап жазған қаламгер. Сонау балуаннан басталған баланың жолы бүгін міне үлкен
парламентте саңқылдап дауыс естілді. Парламентте ұлт мәселесін көтерді. Жарасбай Сүлейменовтің 75 жасқа толуына орай жалпы білім беретін мектеп оқушылары арасында «Туған жерім тірегім» атты эссе байқауының облыстық кезең өткен болатын. Іс-шара барысында байқау жеңімпаздары да марапатталды. Бағдарламаны әрмен қарай жалғастырамыз. Қазір су тасқыны кезінде аянбай тер төккен теріскейліктер де марапатталып жатыр. Құрметке бөленгендердің арасында жастар да, отбасылар да, қарттар да бар. Қиын қыстау шақта көмек берген солтүстік қазақстандықтың бірі Иманғали Татваев. Қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары 70-тен асса да шаршамады, шалдықпады. Осы еңбегі үшін жақында көпшілік алдына шықты. Әріптесім жалғастырсын. Қаламызда Иманғали Татваевты білмейтін жан кемдеген. Оның осы күнге дейін істеген игі істері қаншама. Зейнеткер бүгінгі күні 71 жаста екен. 70-ті желкелесе де әрдайым халық қамын ойлап жүрген ақсақал. Еңбек өтілін қарапайым жұмысшыдан бастап, білдей бір зауыт директорына дейін көтерілген. Қазіргі таңда қалалық ардагерлер кеңесі төрағасының орынбасары қызметін атқарады. Туған жерім Мәкөшін Қорған облысы, Ресей Федерациясы. Мектепті бітіргесін, мен Қорғанға да кірдім оқуға, училищеге. Содан кейін мен әскерге алды. Әскерді мен Германияда өттім. Сол әскердегі екі жылғы мен өте қуаныштымын. Зейнетке алдында банк центр кредитте инженер болып. Сол зейнетке шыққаным кезде, сосын мені осы ардагер кеңесіне шақырды жұмысқа. Осы 7 жыл осында істеп жатырмын. Иманғали Сұлтанұлы қала тұрғындары арасында беделге ие. Ел ағасы су тасқыны кезінде ауқымды істер атқарды. Өзінің сан жылдық тәжірибесіне сүйене отырып, маңызды шешімдер қабылдады. Айта кету керек, апат кезінде ақсақалдың үйі де су астында қалған. Бірақ баспанасы суға кеткенмен, салы суға кеткен жоқ. Азамат өзінен гөрі халықты биік көреді. Сонымен қатар, ол қалалық қоғамдық комиссия мүшесі болып саналады. Тасқын болған кезде біз бәріміз жиналып, осы ұлттық академияның курсанттары, прибрежный ауылды дамбаны нетіп атқанда, соғдарға барып, барсақтарымызды апарып, шайымызды апарып, жылы сөз айтып, одарды көңілін көтеріп, неткені баладарымыз ғой. Қандай-қандай қиын жұмыстар істеп атқанда, біз сол кезде бәріміз ұмтылып, бәріміз барып, одарға бардық. Сосын біздің ойғалада жұмыс істеп атқан жігіттерде одарға да солай. Комиссияларында кісідер көп келеді. Қазір уақыт тығыз. Соны судар кісідермен кездесіп, одарға түсіндіріп, мені бұлай болады, бұлай болады, мені ақсадарын осы күн өсі түсіреді, сіздерге нетеді, өздерін байқандар түсіндіріп, одарға жеткізіп атырмыз. Ақсақалдың әріптесімен де тілдесіп көрдік. Оның сөзінші, Иманғали Татваев ұжым арасында да сыйлы, және өз ісінің маманы екен. Қашанда көлігі сайлы тұратын, көңілі жайлы жүретін ағамыз қаламызда өтетін барлық шаралардан қалыс қалмайды. С Иманғали Сұлтановичем работаем уже 8-й год. Иманғали Сұлтанұлымен 8 жылға жақын бірге жұмыс істеймін. Өте жақсы кісі. Ол әрқашанда халықтың мүддесін қорғайды. Тасқын кезінде де біршама жұмыс атқарды. Тіпті бөгет бекітіп жатқан азаматтарға өз қалтасын ақша шығарып, жұбайына тамақ пісіртіп, апарып берген болатын. Иманғали ағамыз ұжым арасында да сыйлы және құрметті азамат. Айта кету керек, 14-ші шілде күні Иманғали Татваев облыс әкімінен тасқын кезінде ауқымды іс атқарғаны үшін құрмет грамотасын алған болатын. Нұрасыл Ержанұлы, Вадим Мударисов, МТРК. Көптің қуанышына орай тасқыннан зардап шеккен өңірімізде қоныс тойын тойлаушылардың қатары тәулік санап артып жатыр. Қазір күн сайын дастархан жайылып, жұртшылық мәре сәре болады деуге толық негіз бар. Жаратқан сіз бен бізді осыдан айырмасын. Сонымен қатар бүгінде өмірлері өзгерген жерлестерімізге гуманитарлық көмек те көрсетілуде. Назарларыңызға қос сюжет ұсынамыз. Наш зал, который мы будем встречать гостей, будем праздновать новоселье.
Лидия Ишимова бұл үйге отбасымен жақында ғана көшіп келді. Бөкетов көшесінен бұйырған баспана жаңа қожайынға ұнады. Тасқынға дейін 90 шаршы метрлік жер үйде тұрса, енді тасқыннан кейін 3 бөлмелі пәтерде өмір кешеді. Мұнда нәзік жандының өзі 3 жасар ұлы мен ата-анасы тұрады. В центре рядом рынок и в будущем школа рядом. Жанымызда мектеп бар екен, балама жақсы болды. Олымды осы мектепке беремін. Үй орталықта орналасқандықтан адамға қажет деген игіліктер жақын тұр. Дүкендерді саябақта осында. Ойқалада тұрғанда орталыққа келе бермеушедік. Енді жиі серуендейтін болдық. Сонымен үйдің іші кең, орналасқан жері ыңғайлы. Үйдің өзінде керек жарақтың барлығы бар. Бұрынғы үй иесі бұрын қолданған бүкіл дүниесін қалдырып кетіпті. Өмір бойы жер үйде тұрған отбасы қазір пәтерге үйренісіп жатыр. По состоянию здоровья родителей мы не можем физически уже в частном доме. Біз жер үйде тұрғымызақ келеді, бірақ ата-анамның денсаулығы жарамайды. Сол себепті жаңа баспана ұсынғанда көп қабатты үйді таңдадық. Осы орайда қиын кезде бізді қолдаған, көмегін аямаған үкіметке, әкімдікке алғысымды білдіремін. Тасқыннан зардап шеккен басқа да тұрғындардың біз сияқты баспаналы болуларына тілектеспін. Ну а здесь так инвентарь мы уже сами приобрели. Стол мы тоже выплаты получили, стол приобрели. Тасқын кезінде көппен бірге Ефимовтерде уақытында гуманитарлық көмек алған. Халықтың арқасында далада қалған жоқпыз, дейді Лидия. Волонтерам большое спасибо, что они помогали, даже сами пострадавшие под горы, знаю людей. Ауыл партиясының мүшелері тасқыннан зардап шеккен жандарға қол ұшын созуды жалғастыруда. Олар күні бүгінге дейін су астында қалған әр аймаққа барып, жан-жақты қаржылай және материалды көмек көрсетіп жатыр. Партия өкілдері шілденің 13 күні Бірлік ықшам ауданындағы бір топ отбасыға гуманитарлық көмек таратты. Осында 60 тонна осындай гуманитарлық көмек жібергенбіз. Ол ішінде тағы 60 тонна көмек, 20 тонна су жібергенбіз. Енді қазір бүгін міне осы сенбі күні осы біз 2000 қаз балапанын 60 тонна осындай құрама жемін таратып жатырмыз. 100 жаңа ұя осындай көмек көрсетіп жатырмыз. Енді осы Солтүстік Қазақстанда ондай осындай шараны біз осы Қостанай облысы, Жаңа Ақмола облысында осындай көмек көрсетіп жатырмыз. Бүгінгі дейін су басқан өңірлерге ауыл партиясы тарапынан 513 миллион теңгеге 613 тонна жылу жіберілген. Қаражатты аталған ұйым өкілдері жинаған. Су тасқыны басталған кезден бері біздің ауыл партияның мына волонтерлары да мүшелері де үлкен көмек көрсеттік. Мынау өзіңіз дамбыны бекітуге үлкен біздің волонтерлар жұмыс жасады. Одан басқа гуманитарлық көмектер де келді. Зардап шеккен отбасын бір күнде қамти алмаймыз ғой. Сондықтан қамти алмаған отбасыларға да ертең қандай көмек көрсету ретінде, міне бүгін біз қаз балапанын беру мәселесін шешіп жатсақ, ертең басқа да материалдық көмек жағынан да біз жоспарларымыз бар. Гуманитарлық көмекті алғандардың арасында Оразғали Әлдекеев та бар. Оның жан ауданда тұрып жатқанына бір айдан асыпты. Ол осындай қолдау көрсетіліп жатқанына дән риза. Ол бізге өте үлкен көмек. Өйткені біз биыл су апатына қалдық. Жаңа үйге кіріп жатырмыз. Міне партия ауыл қандай көмек көрсетіп жатыр. Көп рахмет оларға. Ол міне бір үлкен-үлкен іс. Сауапты болсын. Осы қаздарды ақырындап бағып көтеріп күзге дейін міне қаншама бір сирақ ет дей қыламыз мысалы. Вот үлкен рахмет партияға. Алдағы уақытта партия өкілдері көмекпен тасқыннан зардап шеккен басқа да өңірлерге ат басын бұрмақ. Тараз қаласында жаңадан құрылған су шаруашылығы және ирригация университеті өз жұмысын бастайтып хабарлайды Қазақстан Республикасы премьер-министрлігінің баспасөз қызметі. Тиісті қаулыға премьер-министр Олжас Бектенов қол қойды. Биылғы сәуір айында Қазақстан Республикасы президенті жанындағы ғылым және технологиялар жөніндегі ұлттық кеңесте мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Тараз гидромелиоративтік құрылыс институтын тиісті материалдық техникалық қамтамасыз ету арқылы қалпына келтіру шараларын қабылдауды тапсырған болатын. Аталған міндетті іске асыру шеңберінде үкімет Дулати атындағы Тараз өңірлік университеті
коммерциялық емес акционерлік қоғамын қайта құру және оның негізінде екі оқу орнын құру жайлы шешім қабылдады. Соның бірі Қазақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация университеті. Оқу орындары олардың жарғылық капиталдарына мемлекеттің 100% қатысу арқылы құрылды. Осылайша арнайы оқу орны су шаруашылығы мен ирригация жүйесі үшін жоғары білікті кадрларды тұрақты түрде даярлайтын болады. Университетте су шаруашылығы және мелиорация, геодезия және картография, су шаруашылығындағы гидротехникалық құрылыс, су мен жабдықтаудың инженерлік жүйелері, су шаруашылығындағы инновациялық технологиялар атты жаңа білім беру бағдарламалары енгізілетін болады. Жаңа оқу орны студенттерді 2024 жылға 1 қыркүйектен бастап қабылдайды деп жоспарланып отыр. Аталған оқу орнына 245 орынға арналған мемлекеттік білім беру тапсырысының нысаналы квотасы бөлінді. Бакалавриатқа 210, магистратураға 20, докторантураға 15. Қоса кетейік, білім беру циклындегі жалпы контингент саны 4000 білім алушыны құрайды. Кеше ғана мектепке тардай болып кіріп, таудай болып шыққан тестілеуде сүрінбеген талапкерлердің құлағына алтын сырға. Өткен жексенбі күні Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде грантқа өтініш қабылдау басталды. Талапты ұл-қыздарды қалыс қалмауға шақырамыз. Арна тілшісі Нұрасыл Ержанұлы маңызды науқан жайлы толығырақ біледі. Тарқатып айтсын. Қозыбаев университетінің есігі талапкерлерге айқара ашық. Шілденің 13 күні жергілікті жоғары білім беру ошағында грант конкурсына құжат қабылдау комиссиясы өз жұмысын бастады. Білікті мамандар осы айдың 24-іне дейін білімдерімен сусындаймын деген әр талапкерге қызмет көрсетеді. 13-24-іне дейін күнді жұмыс істейді. Таңғы енді 9-дан кешкі пока енді соңғы адамға дейін деп айтуға болады. Демалыс күндері жоқ. Сол айтайын дегенім, бұл бізге 1500-тан енді арнайы грант беріліп жатыр да осы облыс бойынша. Оның ішіне Аризона университетімен бірлесіп болған бағдарлама бойынша грант беріліп жатыр да. Бөлек қос дипломға, халықаралық дипломға бөлек грант беріліп жатыр. Ана сосын айтып жатырмыз қой, педагогикалық квота, арнайы квота да. Сол 300 квота беріп жатыр университеттің өзіне беріп жатыр да. Сондықтан гранттың саны өте көп болып жатыр биыл. Демалыс күні болса да келген талапкерлердің қарасы қалың. Биыл Қозыбаев университетіне 2000-ға жуық грант бөлініп отыр. Бұл былтырғы жылға қарағанда әлдеқайда көп. Бұған себеп мемлекетіміз тасқыннан зардап шеккен аймақ түлектеріне ерекше назар аударған. Тағы бір айта кететін жайт, солтүстік қазақстандық мектеп бітірушілер жоғары оқу орнына түсу үшін тапсырған ұлттық бірыңғай тестілеуінің 2 сертификатын емес 4 сертификатын әкеле алады. Яғни қаңтар және наурыз айларында құжаттарда тегін білім беру конкурсына қатысуға жарамды. Барлығы общежитие сұрап жатыр да, енді жатақхана сұрап жатыр. Жатақхана бізде 2 жаңа жатақхана биыл енді ашылып жатыр да. Сондықтан жатақхана бізде көп орын болады балаларға. Оған енді барлығы келсін деп, енді жатақханада орын болмайды деген мәселе жоқ бізде. Барлық балалар бізде шетелге практика болады. Академ мобильность бар деп айтуға болады. Біз биыл 6 мемлекетпен бірге жұмыс істеп жатырмыз да. Ол да үлкен бір мүмкіншілік балаларға. Қараңызшы, даже Америка университетімен бірлесіп мінекей біз бағдарлама ашып жатырмыз қой, 3,5 жыл балалар осында оқиды да, сосын бір семестрге олар ақышқа бар, оған перелет, проживание, страховка барлығы тегін университеттің өз алып жатыр да соның бәрін. Олар осында мүмкіндікті ашып, сол жаққа барып, екінші дипломды сол жақтан алып келеді. Жергілікті жоғары білім ордасын таңдап, жаңа өмірге нық қадам басқандардың бірі Мирас Сексенбаев жігерлі жас құжатын физика пәні мұғалімі мамандығына тапсырды. Мамлют ауданынан бам, Бексейіт орта мектебінен. Энтедан 80 балдым. Осы университетті Аризона бағыты болғасын таңдаптым. Екі диплом деген осы несіне жеңілдігіне қарап осы университет таңдағым. Грант конкурсының нәтижесі 10 тамызға дейін белгілі болмақ. Нұрасыл Ержанұлы, Олег Касинов, МТРК. Студенттер дипломсыз, ал қызметкерлер жұмыссыз қала ма? Солтүстік Қазақстан университетінің колледжі жабылады деген ақпар ағымдағы аптада қоғамның қызу талқысына түсті. Ата-аналарда да, студенттерде де көңіл күй жоқ. Оларды жақсы түсінеміз. Бірнеше жыл оқыған ұл-қыздар бар, біршама ақша да қалтадан шықты. Сонда мұның бәрі далаға кетеді ме? Мәселеге терең үңілу үшін білім ұясына бардық, тараптарды тыңдадық. Айтарымыз бар, құлақ түріңіздер. Солтүстік Қазақстан университетінің колледж алдында әдетте студенттер немесе ұстаздар бас қосып
әңгіме дүкен құратын. Бүгін атаналар қауыма жиналып отыр. Олардың көздегені бір. Бұл колледж жабылады деген ақпар желіде есті. Мұнда жиналған халық білім ордасының жабылмағанын қалайды. Сол себепті осы жерге келіп, мәселені көтеруде. Теперь я так поняла, директор другой. То есть, кому обращаться, непонятно. То есть, заключался договор вот с конкретным лицом. Стоит его подпись, стоит наша подпись. Тапатал түсте топтасқан теріскеліктерде кешеден бері көңілгей жоқ. Олар солтүстік Қазақстан университетінің колледжі жабылатындығына үзілді-кесілді қарсы. Балалар бір немесе бірнеше курсты тамамдады, ортаға үйреністі. Студенттердің арасында ақылы негізде оқитындар да бар. Яғни бұлар ақшаны желге шашты. Топ арасынан әр түрлі пікір айтылды. Бұнда менің жиен немерем Мукушева Самира Муратовна оқиды. Былтыр бірінші курсқа аудармашы мамандығын алам деп, қалап осында оқуға түскен. Оқу жылын жақсы оқып, жоғары стипендия алып, солай оқып бітірді. Енді кешеден бері көңілімізді құлазды ватқан жағдай болып жатыр. Мына мекеме жабылады. Сол бізде туындаған сұрақ, қайда баламыз енді барады? Қалай ар жағына мамандығын, қалаған мамандығын алады? Қойылған сауалда есеп болмады. Басын арқалаған Бұқарамен облыстық білім басқармасының басшысы Айнагүл Сұрағанова тілдесті. Топ арасында аға буынмен бірге келген Әділбек Асылбеков есімді студент тұрды. Талапты жас колледждің жабылмағанын қалайды. Я учусь на юриста, поступил в прошлом году. Былтыр заңгер мамандығы бойынша оқуға түстім. Осында оқып диплом алғым келеді. Мұнда барлығы бір-бірімен тату, ұстаздар қауымы білікті. Өзімнің достарым, оқытушыларым үшін уайымдап тұрым. Мәселе оң шешім тапса екен. Мен және топтастарым осыны қалайды. 1999 жылы ашылған Солтүстік Қазақстан университетінің колледжі жекеменшік ұйым. Құрылтайшысы оқу ұясын жабу жайлы ұжыммен ата-аналарға ғана хабарлаған. Жауапты органдарға әлі ресми құжат жолдамаған. Білім басқармасы жауапты тұлғамен тілдеседі, жұртшылықтың тілегін жеткізеді. Көп ұзамай жерлестерімізге ақпарда ұсынылмақ. Бүгінгі күні бұл колледжде 310 студент білім алуда, соның 80% мемлекеттік тапсырыс бойынша білім алып жатыр. Бүгін ата-аналармен кездесіп, барлық білім басқармасының позициясын нақтылап айттым. Тағы да қайталап айтам, білім басқармасы мынау колледждің статусын, онда оқитын контингентін сақталып қалуына барынша жұмыс жасап, көмегін беретін болады. Құрылтайшымен әңгімелесу жүргізіліп жатыр. Олардың мынау келісімшартта көрсетілген міндеттерін орындалуын талап етеміз. Кезесі соңында ішке өтіп, колледж директорының міндетін атқарушымен тілдестік. Ол өзін камераға түсірмеуді сұрады. Коммерциялық орындардың аз болуына байланысты жұмыс істеу тиімсіз екен айтты. Құрылтайшы қазір Алматы қаласында екен. Оның аяғасты қабылдаған шешіміне жұмыссыз қалатын 50 қызметкер қарсы. Айтпақшы, колледжді бірінші курсқа қабылдау жүргізілген. Өзге жаңалықтарға ойысамыз, кеуде қағып мақтануға тұрар солтүстіктегі ауылдардың бірі. Бірегейі десек те болады. Бұл Аққайың ауданына қарасты Дайындық ауылында бірнеше үй салынып, жаңа спорт кешені ашылады. Е, аядай ғана елді мекенде ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. Бұл туған жеріне құрметпен қараған ағайынды сыйлаған азаматтың бар болғаны. Мұндайда қуанғаннан қол соғамыз. Өйткені өңірдегі кейбір ауылдарға қарасаң көңіл құлазы. Олардың тарихы жайлы естісең тіпті мұңаясың. Бүгінде Аққайын ауданына қарасты Дайындық ауылының келбеті соңғы жылдары ауыз толтырып айтарлықтай өзгерген. Биылдың өзінде жергілікті серіктестік басшысының бастауымен 10-нан астам үй салынып, жаңа спорт кешені ашылмақ. Ал ауылдың жолдары толығымен асфальтталған. Ауылдың ақсақалдары шақырып, бізге көмек керек, ауыл болса құрып кетті, құрып атыр. Еліміз сақтап қалу керек деп мені қаладан шақырды. Содан бері мінекі бір әжірап тауыр уақыт өтті. Ауыл ол кезде расында да 28 ақ үй қалыпты. Мектеп жабылайын деп тұр екен. Сол кезде ауылға келіп, ауылдың жігіттерін бәрін бастарын қосып, бәріміз бірігіп жұмыс істейік, елді көтерейік деп. Содан бері ауылымыз үлкен ауыл болды деп айтуға болады. Ауыл тұрғындарының саны жыл сайын артуда.
Осыдан 28 жыл бұрын елді мекенде 28 үй ғана болса, бүгінде 100-ден астам түтін бар. Бұған себеп, ауылда адамдардың алаңсыз өмір сүру үшін барлық жағдай жасалған, және әр жан жұмыспен қамтылған. Елді мекен тұрғындарына арналып супермаркет салынған. Тіпті барлық баспанаға су құбыры тартылып, жылыту жүйесі қосылған. Бұрын ертеде біз баставатқанда бір үй салушы еді, қар бір көше салатын болып отырмыз. Ол үшін асфальттап, светін бәрін өткізіп, суын, септигін бәрін істеп береміз. Халықтың жағдайы өте жақсы ауылда. Табыстары риза халық. 300-ден таман ақша алып отыр. Одан басқа үкіметтің өте көп көмек болып отыр. СПК-дан 2%-мен ақша алдық, оған біз мал сатып алып келдік. Строительствоның бәрі соны жүріп жатқаны сол үкіметтің көмегінің арқасында. Ауыл тұрғындарымен тілдесіп көрдік. Олардың сөзінше, Біржан Әбілманапұлы ешбір жанның өтінішін жерде қалдырмайды екен. 20 жылдай тұрып жатырмыз. Сол ауылымыз көркейіп жатыр. Жылда-жылда жаңа ғимараттар салынып жатыр. Бүкіл жұмысшылар жұмыспен қамтылған. Мінекей былтыр жаңа супермаркет салған. Сол супермаркетте жұмыс жасап жатырмыз. Жұмысшылар және ауылдың тұрғындары келіп, керек заттарын алып отырады. Бәрі жақсы. Мақпоз Өмірбеков ауылға былтырғана көшіп келіпті. Ол елді мекенге сонау Моңғолиядан қоныс аударған. Қазір шаруа қожалығында малшы боп қызмет атқарады. Осыдан ақ өңіріміздегі ауылдардың көркейіп, гүлденіп жатқанын көре аламыз. Мен мұнда дайындыққа көшіп келгелі бір жыл болды. Дайындықта бізге бір жанаға үй берген. Жағдайымыз жақсы. 5 бала шағам бар. Мектепте бәрі орналасқан. Магазин, супермаркет бәрі бар. Жұмысымыз орны мынау. Жұмыс жақсы, айлық тұрақты беріп тұр. Өте әдемі ауыл, жақсы. Тамаша ауыл, ұнап жатыр бәрімізге. Айта кету керек, бүгінде ажарлы елді мекенде 320 адам тұрады. Нұрасыл Ержанұлы, Шерниязи Иманов, МТРК. Мемлекет ауылдарды сақтап қалудың бір жолын осыдан бірнеше жыл бұрын қолға алды. Оңтүстіктен солтүстікке көш мемлекеттік бағдарламасы бар. Оның аясында үйлер салынды. Жасыратыны жоқ, келгендердің бәрі бірдей тұрақтап қалмады. Теріскейдің қысын көрді, жұмыста тұрақтамады. Сөйтіп, күнгейге тартып кетті. Ал қалғандары біртіндеп сіңісті. Жақында арна тілшілері Уәлиханов ауданына ат ізін салды. Мұндағы Кішкенекөл ауылында 3 жыл бұрын Алматыдан қоныс аударған отбасы тұрады. Отағасының жеке кәсібі бар. Руслан Оспанов осыдан 3 жыл бұрын Алатаудың баурайындағы Алматыдан Уәлиханов ауданына көшіп келді. Қазір Кішкенекөл ауылында жанұясымен тұрып жатыр. Тағдыр тоғыстырған зайыбы екеуі 3 бала тәрбиелеуде. 2005 году закончил 9 классов. 2005 жылы Уәлиханов ауданындағы Мортық ауылында 9-ші сыныпты бітірдім. Кейін Алматыға жол тартып, оқуға түстім. Оңтүстік Астанада 15 жыл тұрдым. Осынша уақыттан кейін туған жерге қайта оралып отырмын. Мақсатым жеке кәсіпті 10 жылға қою. 3 балам бар. Үлкені 9 жасқа келді, ал кенжем 1 жас 9 айға толды. Өткен жылы Руслан 1,380,000 теңге көлемінде грант ұтып алды. Қайтарымсыз негіздегі қаржы еңбек бағдарламасы бойынша берілді. Аргонная сварка варит алюминий, радиатор алюминиевый, предназначен для этого. А это обычная сварка. Дәнекерлеу аппараты сатып алынды. Жеке кәсіпкерлігін ашқан азамат қазір ауыл тұрғындарына қызмет көрсетуде. Өткен жылы алюминий мен радиаторларды дәнекерлейтін аргонды дәнекерлеу аппаратын сатып алдым. Бұдан бөлек те құралдарым бар. Төлем әртүрлі көлемде жасалады. Тапсырыстың көлеміне, қиындығына қарап бағаны белгілеймін. Айына 200-250 мың теңгедей табыс табамын. Зейнетақы қорыма ақша аударамын. Әзірге жұмыс шалған жоқпын. Мемлекет жас жұбайларға жан-жақты қолдау көрсетуде. Ерлі зайыптыға көшіп келу үшін жәрдемақы төленді. 3 бөлмелі жайлы үй сатып алынды. Руслан болашақта өзінің дәнекерлеу цехын ашуды жоспарлап отыр. Биыл облыста 2702 қоныс аударушы мен 207 қандасты қабылдау жоспарланып отыр. Теріске өңіріне көшіп келген азаматтар 191 елді мекенге қоныстандырылады және оларға мемлекеттік тиісті қолдау көрсетіледі. Көшуге арналған материалдық көмек бір мезгілде отбасының әр мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, тұрғын үйді жалдау және коммуналдық қызметтерді төлеу бойынша материалдық көмек ай сайын 12 айдан аспайтын 15-30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленеді. Келген отбасыларға көшуге субсидиялар төлеу және
және тұрғын үйді жалға алу шығындарын өтеу, сондай-ақ тұрғын үй сатып алуға немесе салуға экономикалық ұтқырлы сертификаттарын беру түрінде материалдық көмек көрсету көзделген. Жыл басынан бері 162 отбасына экономикалық ұтқырлық сертификаты ұсынылыпты. Сондай-ақ бейінді сала мамандары қоныс аудару мәселелері бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Облыс өкілдері бос жұмыс орындары жәрмеңкелеріне қатысып, жұмыс күші артық өңірлердің халқымен жүздесуді. Делегация құрамына жергілікті атқарушы органдардың өкілдері мен жұмыс берушілер кіреді. Осы мақсатта солтүстік қазақстандық делегация биыл Түркістан, Жамбыл, Жетісу, Қызылорда, Алматы, Маңғыстау облыстары мен үш мегаполисте болған. Мүмкіндігі шектеулі жандардың да білім алып, ел қатарлы жұмыс істеуге құқығы бар. Олар ешкімнен кем емес. Петропавлда тең қоғам орталығы тамаша жобаны қолға алды. Оның аясында 4 кембағал адам бухгалтерлік курстан тегін өтуде. Егер ниет танытушы жандардың саны артса, бастаманың ауқымы кеңеймек. Он не может здесь быть активным, здесь пассивным. Все верно, он у вас сохраняется навсегда. Бұл мүгедектерге арналған оқыту курсы. Тақырып бухгалтерлік есеп қисап турасында. Шараны Хардос жүрек ұйымы тең қоғам әлеуметтік қолдау орталығының жобасы аясында ұйымдастырып отыр. Қатысуға 4 адам ниет білдіріпті. Солардың бірі Анастасия Геранюшкина. Нәзік жанды бухгалтерлік істің қыр-сырын күніне 2 сағаттан меңгеріп жүр. По образованию у меня вообще психолого-педагогическая сфера была. Негізі мамандығы мұғалім, бірақ арғашын бухгалтерлік қызмет қызықтырадын. Бұл кәсіптің қырсырын танудың сәті туындағандықтан пайдаланып қалуды жөн көрдім. Сабақ қиын деп айта алмаймын, дәріс оқушылар тақырыпты жақсы түсіндіріп жатырым. Дәріс тыңдаушылардың мақсаты мамандығы бойынша тәжірибесін арттыру, кейбірі жаңа кәсіп меңгергісі келеді. У нас каждый преподаватель международного уровня. Мамандарымыздың тәжірибесі мол, күнде шәкірттерге бухгалтерлік есеп қисап жөнінде тереңнен түсіндіреді. Оқыту курсы бір ай бойы жалғасады. Сабақты 3 күн бұрын бастадық. Дәріс тыңдаушылардың үйрететін тұстары әлі көп, соңында әрқайсына сертификаттан беріледі. Жалпы бұл Ардос жүрек ұйымы қолға алған жалғыз бастама емес. Алда әлі 5 кәсіп иесінің қыр-сырын тануға мүмкіндік беретін курстар ұйымдастырылмақ. Олар бизнес бастау әрі жүргізу, мобилограф, веб-дизайнер тағысын тағы. Қарап отырсаңыз, барлығы сұранысқа ие бағыттар. Оқыту курсы басталмас бұрын тыңғылықты дайындық жүргізіледі екен. Әуелі топ құрылады, сосын азаматтардан ерік қалауы сұралады, ұсыныс пікірлері ескеріледі. Зерттеп зерделеуден кейін тәлімгерлер іздестіріледі. И считаем, что это как раз хорошая возможность. Бұндай оқыту курсының пайдасы зор. Себебі өздеріңіз білетіндей мүгедектігі бар жандардың көбі үйде отырады. Сыртқа шыға алмайды. Ал курс аяқтағаннан кейін онлайн болсын, офлайн болсын, жұмыс істей алады. Осы жылы бухгалтерлік курсты бірінші рет өткізіп отырмыз. Алдағы уақытта тілек білдіргендердің қатары көп болса, тағы бір ұйымдастырып жібереміз. Ардос жүректің жоспары көп. Қыз-келіншектер арасында бет әрлеу сабағын өткізуде ойда бар. Танаш Хамза, Мәдина Қаби, Александр Янсен, МТРК. Армен қарай жалғастырамыз. Ресейлік 30 мың тонна астық қазақстандық құжатпен сатылған. Сонымен қатар пысықай кәсіпкерлер мектептерге азық түлікті қымбатқа өткізген. Олар балалардың ас арқылы баюды көздеген екен. Ойлағандар жүзеге аспады. Құқық бұзушылыққа экономикалық тергеп тексеру департаменті тосқауыл қойды. Бейсенбі күні Алтайдағы маңызды фактілер жергілікті тілшілерге баян етілді. Сюжет ұсынамыз. Елдің экономикасына әсер ететін салаларды жауапкершілік жүгін мойынғартқан мамандар майшаммен қарау керек сияқты. Қызым саған айтам, келінім сен тыңда дегендей, бұл ретте барлық орган білек біріктірген жөн. Жұмылдырық жұмылса, арасынан экономикалық тергеп тексеру департаменттері табылары айдан анық. Аталған ведомствоның облыстық өкілдігі Алтайды қорытындылады. Баяндамада жалт еткізер жайттар бар. Мысалы, аймақта 4 тұлға мемлекеттің баға жетпес байлығы саналатын жер қойнауын заңсыз пайдаланған. Осы үшін қылмыстық іс қозғалып, сотқа бағытталыпты. Ауқымды жұмыстар атқарылып, 3,7 миллиард теңге мүлікке тәркіленді. Тергеуден басқа ауыл шаруашылығы жерлерін заңсыз кен өндіруге пайдалану анықталды. Тиісті шаралар қабылданды. Жақын арада олар қайтарылатын болады. Сонымен қатар, кен орнын игеру және жақсарту үшін жаңа инвесторлар тартылды. Ауыл шаруашылығы саласында көп көңіл бөлінді. Талдау кезінде ауыл шаруашылығын субсидиялауға 2024 жылы 68 миллиард теңге бөлінді.
Мемлекет көмек беруге келгенде аянып қалып жатқан жоқ. Ал шоттарына шытырлап ақша түсетін тауар өндірушілер екі жеп беге шыққысы келеді. Олар еншілес компаниялармен келіскен. Сол арқылы қомақты қаржына қалтада қалдыруды көздеген. Әрмен қарай жалғастырай. Аймақта мыңдаған тонна ресейлік астық үшін жалған шот фактуралар жазып, оған отандық өнім мәртебесін беретін адамдар топ әшкереленді. Бүгінде бір іс бойынша үкім шығыпты, ал екі қылмыстық іс сотқа жолданған. Инфрақұрылымды дамытуға бөлінген бюджет қаражатын мақсатсыз пайдалану фактілерін анықтау мақсатында біз ұлттық жобаларын іске асыруға талдау жүргіздік. Оған облыс бойынша 27 миллиард теңге бөлінген. Қауіпті аймақтар мен объектілер анықталды. Басқарма қабылдаған шаралар нәтижесінде 1,3 миллиард теңгеге негізсіз шығындарға жол берілмеді. Қаржы секторындағы қылмысқа қарсы күрес саласында заңсыз криптовалюталарды қызметін жол кесу бойынша жедел шаралар қабылдануда. Заңсыз криптовалюта алмасу арқылы цифрлық активтерді айырбастаған бір топ адамға қатысты үкім шығарылды. Қылмыстық кіріс 680 миллион теңгені құрап, мемлекеттік кірісіне 392 миллион теңгенің мүлкі тәркіленді. Тіркелген тағы бір бұзушылықтардың білім саласына қатысы бар. Кейбір кәсіпкерлер балалардың ас арқылы баюды мақсат көріпті. Алайда астан үлкен емес адамдар үлкен ақша таба алмады. Департамент өкілдері олардың қулығын ашты, бетке басты. Өңірдегі білім беру мекемелерінің әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерін жоғартылған бағамен сатып алу фактілері анықталды. Қабылдаған шаралар нәтижесінде сатып алу құны орташа республикалық көрсеткішке дейін төмендеді. 454 мектепке шығындар төмендетілді. Ата-аналар қорынан 458 мектепке дейінгі мекемеде 17 мың ата-анаға ақша үнемделді. Бұл бағытта да жазар қалағандар бар. Бейінді басқарманың бастамасымен өнімді тауарлық үстемеден асыра сатқан 15 кәсіпкерлік субъектісі әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Сыбайлас жемқорлықтың да тыйылар түрі жоқ. Біреулер миллиондармен, ал енді біреулер тиын тебенмен ұсталып жатыр. Барлығы жазар қалай. Ағымдағы аптада облыстық прокуратура өкілдері де өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз алаңында төбе көрсетті. Олар қоғам дерті және адам азаптау төңірегінде кеңінен әңгіме қозғады. Толығырақ келесі сюжетте баяндалады. Бес саусақ бірдей емес дегендей тұрғындар тарапынан құқық қорғау органдары өкілдеріне түрлі айып тағылады. Кейбір жандар азаптау орын алғанда айтып жатады. Әлеуметтік желіде талай кездестірдік. Бұл бағытта прокурорлар ауқымды жұмыс атқарып жатыр. Қазір шенділер тергеу барысын онлайн режимде қадағалайды. Біршама уақыт сақталатын бейнежазба тағы бар. Осы және өзге де шаралардың нәтижесінде былтыр елімізде азаптау бойынша жазылған арыз көлемі екі есеге азайыпты. За истекший период 24 года суд направлено 12 уголовных дел в отношении 30... 2024 жылдың артта қалған кезеңінде сотқа 33 адамға қатысты 12 қылмыстық іс жолданды. Нәтижесінде 6 адам түрлі мерзімге сотталды. Бұл жалпы ел көлеміндегі көрсеткіш. Біздің өңірге келетін болсақ, былтыр 5 жайтқа қатысты тергеп тексеру жүргізілді. Бұл мұндай 2 жағдай тіркелді. Алайда азапта бойынша жазылған арыздардағы фактілердің бірде-бірі дәлелденбеді. Өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында облыс прокуратурасының аға прокуроры Марат Қазиев те сөз алды. Ол сыбайлас жемқорлық жайлы баяндама оқыды. Қоғам дертінің жойылар түрі жоқ. Бұл аймақта тіркелген фактілер саны былтырғыдан басым. Мәселе күн тәртібінде тұрғаны мәлім. Сондықтан 36 қылмыстың 32-сі жедел түрде ашылған. Қолға түскендердің арасында қапқа сыймас қаржы сұрағандар да бар. К примеру, бывший руководитель одного из крупных предприятий со 100% долей участия государства. Өңірімізде квазимемлекеттік сектор субъектісі ретінде тіркелген. Мемлекеттің 100% үлесі бар ірі кәсіпорынның бұрынғы басшысы жауапқа тартылды. Ол 100 мың ақш доллары көлемінде пара алған үшін Петропавл қалалық сотының үкімімен 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Сонымен қатар кәсіпкерден 10 мың теңге көлемінде пара алған мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкері жазар қалады. Пара берушіге де, пара алушыға да айыппұл салынды. Заң қатаң. Ала жіпті аттағандар не айыппұл арқылайды, немесе бірнеше жылға темір торға қамалады. Осыны ұғыну керек. Сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтар жасағаны үшін әкімшілік жауапкершілік 100-ден 10 мың жарым айыпке дейін
айпул түрінде қарастырылған, сонда яқы мүлкі тәркеленіп, белгілі бір лауазымдарды атқару немесе белгілі бір қызметін айналысу, құқыған өмір бойына айыра отырып, айпул немесе 3 жылдан 15 жылға дейін бас бостығын айыру түрдеңге қылмыстық жауаптылық қарастырылған. Шенділер тұрғындарды сыбайлас жемқорлықпен бірге күресуге шақырады. Ол үшін 14-24 нөміріне хабарласып, ақпар ұсынылса жеткілікті, айтылғанның барлығы мемлекет қорғауында болады. Жалғастырамыз. Төрт түліктің саулығы күн тәртібінде тұрған негізгі мәселенің бірі. Мал арасына ауру тараса тұяқтылар қырлат. Індет азық түлік сапасына да әсер етпей қоймасанық. Түптеп келгенде бұл адамдардың өміріне қауіп қатер тудырады. Осыған байланысты бейінді басқарма алдын алу жұмыстарын жоспарлы түрде жүргізіп жатыр. Жарты жыл ішінде атқарылған шаруа журналистерге баян етілді. Ветеринарлық іс-шаралардың орындау аясында жануарлар мен құстардың аса қауіпті 10 ауруына энзоотикалық 3 ауруға қарсы профилактикалық вакцина егілді. 5 ауруға диагностикалық, 2 ауруға аллергиялық зерттеу, 1 ауруға бойынша дегенизация жүргізілді. Жыл басынан бері профилактика вакциналау және дегенизация бойынша 2 890 000 астам манипуляция жүргізілді. Жыл басынан бері 716 000 астам зерттеу жүргізілді. Оның ішінде 463 459 диагностикалық, 252 597 аллергиялық зерттеу жүргізілді. Бруцеллез деген ауру түрін жиі болмаса да естіп тұрамыз. Биыл өңірдегі 4 ауылда осы індет түріне байланысты карантин енгізілді. Бүгінде тек бір елді мекенде шектеу шаралары алынып тасталған. Сосын 5 нысан бойынша шу болған. Оның қазір 2-і алынды. Мен айтып кеттім, біреуін тек қазір міне Ставрополка, Старобелка деген ауылда, Ғабит Мүсірепов ауданында, сол ауылда әлі карантин жүріп жатыр. Жоспарлы күзгі ветеринарлық іс-шаралар осы жылдың тамыз айынан бастап жүргізіліп басталады. Мал шаруашылығының саласын табысты дамыту, тұрақты эпизоотикалық салауаттылығын жағдайында ғана мүмкін болады. Назар аударарлық жайт, өңірде көбінесе ауру жеке қосалқы шаруашылықтардан емес, ұйымдасқан шаруашылықтардан табылып жатады. Мемлекеттік органдар фермалардың есігін қағып, алдын ала тексеріс жүргізе алмайды. Бұған заңмен тыйым салынған. Спикерлердің сөзінше алдағы уақытта өзгеріс орын алуы тиіс. Сонда сала өкілдері жан-жақты жұмыс жүргізбек. Құрметті көрермен, сіздердің араларыңызда омарташылықпен айналысқысы келетіндер бар ма? Егер еңбек етем, табыс табам десеңіздер, арнайы қауымдастыққа жүгіну керек. Мұндағы мамандар көмек көрсету тіпті ұясымен арада береді. Бастысы жұмыс істеу қажет. Ағымдағы аптада әріптестерім омарташылыққа барып, биылғы балдың көлемімен танысты, дәм татты. Жас келісімен бал арасының тілін тапқан омарташы Олег Гаврилов бал жинауға кіріседі. Пасека қызылжар деп аталатын кәсібін білмейтін адам кемде кем. Қазір іскер азамат омартасын дала гүлдерінің ортасына орналастырыпты. Аралары жүзі күнге қараған, күн нұрына шомылған берекелі өсімдіктің нәрін жинап жатыр. Осылай бар жазда бүкіл омарташылардың жәндіктері 15 тонна өнім жинайды екен. Пасека қызылжардың бір өзінде аралардың 200 жанұясы бар. Әрқайсысы 70 000 жәндіктен тұрады. Әр жанұя бір маусымда 50-ден 100 келіге дейін өнім береді. Негізі бұл істің берекесі мол. Ара тәрбиелеп бал жинап сатамын деген жандар үшін әлеуметтік жоба қолға алынған. Біз осы іске ден қойған азаматқа дайын омарта береміз. Үйретеміз, көрсетеміз, бағыт бағдар береміз. Онда ұялары да, аралары да бар. Омарта құнын балмен 4 жылдың ішінде өтеуге болады. Осы мақсатта омарташылар қауымдастығына жүгіну керек. Бұл қолға алынып отырған жоба. Болашағы бар. Өйткені омарташылықпен айналысқысы келетіндер көп. Бірақ қайда барып, кімнен кеңес аларын білмейді. Қауымдастық өкілдері жиналған өнімді сатуға да көмектеседі. Омарташылар өңірде доник пен эспарцет дақылы көбірек егілсе, бал жинау ісі де кеңейе түседі дейді. Тағы бір айта кететін жаңалық, аралар биыл өңірде қыстайды. В этом году у нас пчелы зимовать будут в области. Біз бұған дейін араларды қыстату үшін оңтүстікке апарып жүрдік. Бірақ бұл өте алыс әрі шығыны көп. Жәндіктерді қыста өңірде қалдыру үшін бүкіл мүмкіндік бар. Әуелі жабық әрі жылы жер қарастыру керек. Әлеуметтік жоба аясында өңірге пена ұяшықтар жеткізілді. Оның жылуы мол. Әлеуметтік жоба аясында білікті мамандарға 50-ге жуық адам жүгінген. Омарташылар алдағы уақытта бал өнімін экспортқа шығаруды жоспарлап отыр.
Мадина Қаби, Данаш Хамза, Шернес Иманов, МТРК. Елімізде «Таза Қазақстан» акциясы жалғасып жатыр. Өткен аптаның сенбісінде егі шара Петропавлда кезекті мәрте ұйымдастырылды. Оған қатысушылар Пестрая көлінің жағасын күл қоқыстан тазартты. Тақырып талына арна тілшісі Нұрасыл Ержанұлы сабақтасын. Пластик ыдыстар, пакеттер, қаналтыр және шыныдан жасалған құтылар. Бұл қоршаған ортаға көп зиян тигізетін қоқыс түрлері. Сенбі күні «Таза Қазақстан» акциясы аясында кезекті сенбілік өтті. Мы хотим, чтобы наш город. Біз қаламыздың таза әдем болғанын қалаймыз. Сондықтан апта сайын сенбіліктерге шығып тұрамыз. Бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығар, бір шама аумақты күл қоқыстан тазартамыз. Барлық қала тұрғындарын аталмыш акцияны қолдауға шақырамын. Ал демалатын тұрғындарға өздеріңізден кейін барлық затты жинап кетуді сұраймын. Аталмыш іс-шараға экологтардан басқа балық инспекциясы өкілдері, жергілікті атқарушы органдар және қоғам белсенділері қатысуда. Бүгін мамандар Пестрая көлінің маңын тазалауда. Себебі бұл жерге тұрғындар демалуға көп келет. Тесінше арттарынан қаншама қоқыс тастап кетеді. Игі істен қала тұрғындары да қалыс қалмады. Соның бірі Виктория Кравец. Мы мимо гуляем собакой, прошли и смотрим. Мен негізі итіммен бірге серуендеп жүргенмін. Жұмыс істеп жатқан адамдарды көріп, жай өтіп кете алмадым. Себебі өзім тұратын қалан таза болуы мен үшін маңызды. Әсем көркем орындарда қыдырған жақсы емес пе? Сол себепті сенбіліктерге жиі қатысамын. «Таза Қазақстан» акциясы әр апта сайын өтеді. Егіске осы күнге дейін 2000-ға жуық адам қатысқан. Тазалық жұмыстары аясында 42 тонна қоқыс жиналып, 150 ағаш отырғызылды. Нұрасыл Ержанұлы, Олег Касинов, МТРК. Бағдарламаның соңына да жақындадық. Тайландтың жекпе-жек өнерін меңгерген шаршылың шеберлері Петропавлда бас қосты. Облыс орталығында Муайтайдан Қазақстан чемпионаты өтті. Бейсенбіде басталған дүбірлі дода жексенбіде мәресіне жетті, яғни бүгін. Топ жарған үздіктердің тізімі жасалды. Енді олар ел намысын әлем біріншілігінде қорғамақ. Сюжетке назар салыңыздар. Петропавлға кезекті мәрте «Сен тұр, мен атайын» деген спортшылар жиылды. Қазғатар сап түзеген бозбалалар, муайтайшылар. Арасында қарсыластарын қалпақ пен ұрып алуға қабілеттілер бар. Ашылу салтанатынан кейін жасөспірімдер мен жастар арасындағы Қазақстан чемпионаты басталды. Залдағы шудан құлақ тұнып. Жекпе-жек өнерін меңгерген балалар шаршалаңда еркін қимылдайды. Аяқпен де, қолмен де соққы бағыттайды. Барлығы жеңістен, жүлдеден дәмелі. Әр кездесу тартысты өтті. Алматыдан ат терлетіп келген Әли Серік Қажы бірінші айналымда біраз күш жұмсады. Дегенмен төреші оның қолын көтерді. Осы жекпе-жекте төрешілер бір ауыз сөзбен жеңіске жеткен Қызыл Бұрыл Серік Қажы Әли Алматы қаласы. Мен 15 жастамын. Муайтай спортын бастағаныма 7 жыл болды. Осының алдында бойым өте қиын болды. Ол жақсы соперник, клин шавик, өте күшті болды бой. Мен оттым. Мықтылардың басын қосқан чемпионатқа 300-ге жуық жас жиылды. Олар 14 облыстың намысын қорғайды. Бай очень хорошие, конкурентные. Жекпе-жектерге көңілім толып отыр. Шаршалаңдағы әр айқас айызғандырады. Бәсекелестік жоғары, жастар өсіп келе жатыр. Біз бұған қуанамыз. Сүйінші сұрар жаңалығымыз бар. Алдағы Париж олимпиадасында муайтай көпшілік назарына ұсынылады. Оған петропавлдық екі спортшы қатысады. Соның бірі Шамиль Ермағанбетов. Шамиль бірінші екі дүркін әлем чемпионы. Жасөспірімдер мен жастар арасындағы Қазақстан чемпионаты 4 күнге жалғасады. Үздіктер ел құрамасы сапына алынады. Олар қыркүйекте Бангкокқа аттанып, әлем біріншілігінде бақ сынамақ. Солтүстік Қазақстанда қос полицей жуырда Астана қаласында ММА-дан өткен әлем чемпионатынан алтын медаль жеңіп алды. Полиция майоры Ибрагим Беков пен аға лейтенант Айдархан Қайрулин чемпион атанса, полиция капитаны Абылайхан Өмірзақ қола медальға қол жеткізді. Төрт күндік чемпионатқа әлемнің түкпір-түкпірінен 1500 спортшы қатысыпты. Ибрагим Беков пен Айдархан Қайрулин 71 мен 77 келіге дейінгі салмақта, ал Абылайхан Өмірзақ 84 келі және одан жоғары салмақта күш сынастырды.
солтүстік Қазақстанда қос полиция жуырда Астана қаласында ММА Free Fighting бойынша өткен әлем чемпионатынан алтын медаль жеңіп алды. Полиция майоры Ибрагим Беков пен аға лейтенант Айдархан Қайрулин чемпион атанса, полиция капитан Абылайхан Өмірза қола медальға қол жеткізді. Төрт күндік чемпионатқа әлемнің түкпір-түкпірінен 1500 спортшы қатысыпты. Ибрагим Беков пен Айдархан Қайрулин 71 және 77 келіге дейінгі салмақта, ал Абылайхан Өмірза 84 келі және одан жоғары салмақта күш сынастырды. Құрметті көрермен, көзді ашып жұмғанша кезекті шығарылым да аяқталып қалды. Келесі жексенбіде дәл осы уақытта сіздермен жүздесеміз. Әр күніміз мерекелі, берекелі болсын. Сүйінші сұра жаңалықтарымыз көп болғай.